Гүлназ Қасымбек каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге таңғы астың рецептін, яғни панкейки дайындайтын боламын. Ең алдымен таза ыдысымызға бір дана жұмыртқаны салып, үстіне шым-шым тұз саламын да 2 қасық қант саламын. Қант менде тростниковый қант, сіздер жай ғана ақ қантты қолдана берсеңіздер болады. Каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Енді үстіне күнбағыс майын құямыз да, және де бөлме температурасындағы айранды құйып араластырамын. 1 қасық, яғни 5 граммдай қамыр қопсытқыш, яғни разрыхительді салып араластырамын, және де електен өткізілген ұнды саламын. Ұнды барлығын салмаймыз, ең бірінші бір ғана бөлігін салып, содан кейін жақсылап араластырып аламын да, сосын екінші бөлігін саламын. Қызып тұрған табада 2 жағынан 1-1,5 минуттай қойып аламын. Яғни бірінші 1 қасықтап саламын, сосын өзімізге керекті мөлшерде форманы жасаймын да 1,5 минуттай ұстаймын. От міндетті түрде орташа отта тұруы қажет. Егер от сіздерде қатты болса, сіздердің панкейктеріңіз күйіп кетуі мүмкін. Сол үшін бұл жерде оттың тілін түсінуі қажет. Панкейктеріміз дайын болды. Неше түрлі әсемдеп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Неше түрлі жеміс-жидектерді қойсаңыздар болады. Мен қаймақпен ұсындым және сгущенкамен ұсындым. Келесі видеода кездескенше сіздермен болған Гүлназ.